Қайырлы күн, білім алушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы магнит өрісі, магнит өрісінің кернеулігі ампер күші және лоренц күші. Магнит атауы ерте кездегі кіші Азиядағы магнезия деп аталатын жер шоқысының атауынан таралған. Магниттің екі полюсі бар: оңтүстік және солтүстік полюсі. Мына суретте көріп тұрғанымыздай, магниттің екі түрі көрсетілген: таға тәрізді магнит және жолақ магнит. Магниттің оңтүстік полюсі қызыл түспен, S әрпімен белгіленген, ал солтүстік полюсі N әрпімен және көк түспен белгіленген. 1820 жылы Датфизигерстед тәжірибе жүзінде электр тоғының магнит тілшесі әсер ететінін байқаған. Ол мыс өткізгішті магнит тілшенің үстіне оның осіне параллель орналастырды. Өткізгіш арқылы тоқ жіберген кезде магнит тілшесі өзінің бастапқы қалпына алып келеді. Тізбекті ажыратқанда магнит тілшесі өзінің бастапқы қалпына келеді. Тоғы бар өткізгіштің маңайында магниттік әсерлерді жеткізетін ерекше орта пайда болады. Бұл ортаны эстет магнит өрісі деп атады. Параллель тоқтардың өзара әсерін ашқан ампердің тәжірибелері осы әсерлердің магнит өрісі арқылы жүзеге асатынын дәлелдеді. Магнит өрісі дегеніміз магниттік әсерлерді тасымалдайтын материяның ерекше бір түрі болып табылады. Ол біздің санамыздан тыс өмір сүреді. Ол кеңістікте үзіліссіз және оның әсері сегіштікке дейін тарайды. Магнит өрісін бейнелеу үшін магнит өрісінің күш сызықтары деген ұғым енгізіледі. Магнит өрісін біз көзбен көріп, қолмен ұстай алмаймыз. Біз оны тек күш сызықтары арқылы бейнелеп көрсете аламыз. Магнит өрісінің күш сызықтары өрістің кез келген нүктесі жүргізілген жанама осы нүктедегі магнит күшінің бағытымен сәйкес келетін көрнекті сызықтар. Магнит өрісінің күш сызықтары еш жерден үзілмейтін тұйық сызықтар. Бұл магнит өрісінің көзі магнит зарядтарының болмайтынын көрсетеді. Осындай қасиетке ие өрістер қиынды өрістер деп аталады. Магнит өрісін магнит индукциясының вектор деп аталатын күштік шамамен сипаттайды. Оның белгіленуі бар әрпімен белгіленеді және өлшем бірлігі тесламен өлшенеді. Магнит индукциясының бағытын анықтау үшін бұрылғы ережесімен оң қол ережесін қолданылады. Оң қол ережесі: егер оң қолдың бас бармағын өткізгіштегі тоқ бағытымен бағыттаса, онда өткізгішті орай ұстаған төрт саусақтың бағыты магнит өрісінің күш сызықтарының бағытын көрсетеді. Бұрғы ережесі: егер оң бұрандалы бұрғының ұшының қозғалысы өткізгіштегі тоқтың бағытымен сәйкес келсе, онда магнит индукциясы векторының бағыты бұрғының сабының айналу бағытымен бағытталады. Сонымен магнит өрісін электр өрісі сияқты күш сызықтарымен көрнекі түрде көрсетуге болады. Мысалы, жолақ магнитті қағаз парағымен жауып, үстіне темір үгінділерді себетін болса, оны жайлап қана сілкісек, магнит өрісінің күш сызықтарын аламыз. Бұл жағдайда үгінділер өрістің күш сызықтарының бойына орналасады. Күш сызықтарының бағытына магнит тілінің солтүстік полюс бағыты қабылданған. Магнит өрісінің күш сызықтары тұйық сызықтар. Магнетизмнің негізгі заңы бұл ампер күші болып табылады. Ампер тоғы бар өткізгішке магнит өріс тарапынан әсер ететін күштің шамасын өткізгіштің магнит өрісінде орналасу жағдайына тәуелді болатынын анықтайды. Егер тоғы бар өткізгіштің магнит өрісінің индукция сызықтарына перпендикуляр орналасса, онда күштің шамасы ең үлкен мәнге ие болады да, параллель орналасса, күштің шамасы нөлге тең екені тағайындалды. Осы тәжірибелердің нәтижесін қорытындылай келе, ампер магнит өрісінің тоғы бар өткізгішке әсер ететін күшін есептеу формуласын алды. Тоғы бар өткізгішке магнит өріс тарапынан әсер ететін күшті ампер күші деп атайды. Тоқ элементімен альфа бұрышын құрайтын индукциясы болатын магнит өрісі тарапынан тоғы бар өткізгіштің аз ғана кесіндісіне әсер ететін ампер күшінің модулі мына формуламен анықталады. F A тең болады B көбейтілген I көбейтілген L көбейту синус альфаға. Мұндағы B деп отырғанымыз магнит индукциясының векторы, I деп отырғанымыз тоқ күші, L деп отырғанымыз өткізгіштің ұзындығы, альфа өткізгіштің тоғының бағыты мен индукция векторының арасындағы бұрыш болып табылады. Магнит индукциясының векторы дегеніміз бойынан бірлік тоқ өтетін бірлік ұзындықтағы өткізгішке әсер ететін магнит өрісінің максимал күшін анықтайтын физикалық шама. B тең болады F максимал бөлінген I көбейтілген дельта L-ға. Ампер күшінің бағытын сол қол ережесі бойынша табады. Сол қол ережесі: егер сол қолды магнит өрісінің күш сызықтары алақанға кіретіндей, ал төрт саусақты тоқ бойымен бағытталатындай етіп ұстаса, онда 90 градус бұрыш жасайтын бас бармақ ампер күшінің бағытын көрсетеді.
Қозғалысқа түскен зарядталған бөлшекке магнит өріс тарапынан әсер ететін күшті Лоренц күші деп аталады. Бұл күшті сипаттайтын өрнекті 1892 жылы голланд физика Лоренц тәжірибе жүзінде қорытындылап шықты. Яғни F Лоренц тең болады Q көбейтілген V көбейтілген B синус альфаға. Мұндағы Q деп отырғанымыз қозғалыстағы заряд, V деп отырғанымыз қозғалыстағы заряд жылдамдығы, V деп отырғанымыз индукция векторы. Альфа жылдамдық векторы мен магнит индукциясы векторы арасындағы бұрыш болып табылады. Лоренц күшінің бағытын сол қол ережесімен табады. Яғни сол қол ережесі, егер сол қолды магнит өрісінің күш сызықтары алақанға кіретіндей етіп орналастырып, қолдың төрт саусағын оң заряды бар бөлшектер қозғалысының бағытымен бағыттаса, онда 90 градусқа бұрылған бас бармақ Лоренц күшінің бағытын көрсетеді. Заттың магниттік қасиеттері. Кейбір материалдар магнит өрісіне әсер етеді. Оны темір сияқты кейбір металдардың магнитке тартылуынан көре аламыз. Бұл магнетизмнің бір түрі ғана. Ол ферромагнетизм деп аталады. Материалдар сонымен қатар парамагнитті және диамагнитті бола алады. Ферромагнитті материалдар магнит өрісіне күшті тартылып, өзінің магниттік қасиетін өрші жойылғаннан кейін де сақтай алады. Сол себепті тұрақты магниттер ферромагнитті материалдардан жасалады. Егер темір, никель және кобальт ферромагниттер болып табылады. Парамагнитті материалдар магнит өрісіне әлсіз тартылады. Олардың әсерлері өте аз болғандықтан әдетте байқалмайды. Магнит өрісі жойылған кезде парамагнитті материал магниттік қасиетін жоғалтады. Диамагнитті материалдар магнит өрісінен тебіледі, бірақ әсері әдетте өте аз болады. Асқын өткізгіштер күшті диамагниттер болуы мүмкін, сондықтан қуатты магниттердің әсерінен жоғары көтеріле алады. Қорытындылай келе, кез келген қозғалыстағы заряд магнит өрісін тудырады. Сымдардан ағып өтетін тоқ күші үлкен болмаса, магнит өрісі әлсіз болады. Бірақ сымды катушка қылып орау арқылы үлкен магнит өрісін алуға болады. Сабақ аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.